Далее рубрика «Юл хабарлары». 8 ноябрь көнне ішкі ішлер қызметкерлері күн алдынан Татарстан Республикасының жол харекеті емлігі дәулет инспекциясы идарасы жетекшісі вазифаларын башқарушы Мәсхуд Мифтахов, ұзақ йыллар дәулет автоинспекциясы сафларында қызмет еткен ветеран Михаил Иван Ула Долгополовна 95 яшлік юбилейі білен құтлады. Біз бүгін соғыш ветераны Михаил Иванович Долгополовны өзінің түгерек юбилейі білен құтладық. Аңа бүгін 95 яш толды. Ол соғыш жылдарында 19-шы армияда қызмет еткен, фидагар қызмет еткен орден хамидаларға лайық болған. Соғыштан соңда 23 жылдан артық ішкі күштер органдарында істеген. Біз аңа тазалық саулық, еменлік тілейміз. Кісен емін болсын. Михаил Долгополов дәулет автоинспекциясының Бейік Ватан соғышында Илебіз башқаласын геройлар шесі қолда қатнашқан почетлы ветераны. Ол ауыр соғыш жылларын өтіп, ғұмырының 20-ден артық елін ішкі ішлер ұрпынларында қызмет етуге бағышлаған. Ол бүгінгі күнді кенже әліп бар үші, юлычылар қаракатын башлап жіберіп, юл қаракаты емінігін тәкмен етіні пропагандылау, бұ қызметінің өсіш тарихына зұр үліш күртуші боларақ та танылды. Оның көкірегіндегі екенші дәрежелі Ватан соғышы ордені, соғышчан қызмет Мәскеуіні сақлаған үшін, Мәскеу астындағы жеңу үшін, Германияны жеңу үшін, Жуков медальдары Долгополовның соғышчан һәм хезмәт юлының ылы ихтирамға лайық булуын испатлыйлар. Бу юбилей көннәре аңа тагын да яшәү дәрте, күңел күтәренкелеге өстәсен.